Менің есімім Дидар Ғалымұлы Батыршев. Университетте мен ғылым және инновация жөніндегі проректор лауазымында қызмет етемін. Біз университетте ғылым саласын, инновация саласын дамытуға арнайы қолдау көмек жасаймыз. 22-ші жылы бізде 30-дан астам ғылыми жоба орындап келдік. Осы 21-ші ғасырдан бастап әртүрлі салалар дами бастады. IT саласы қатты мықты дамып кетті. Кішкентай кезінен бастап біздің жастарымыз уже өзінің болашағын үшін біледі. IT салаға көп ұмтылады. Білім және ғылым министрлігі әртүрлі шаралар орындалып жатырды. Соның ішінде мына жас ғалымдарды ғылымға балау, тарту. Егер біздер мемлекетімізді алдыңғы қатар мемлекеттердің тізіміне ену үшін міндетті түрде ілгері осы зерттеу жұмыстарымызды қолдау керекпіз. Себебі сол жерде біздің жаңа технологиялар ашылады, жаңа өзгерістер табылады, жаңа білімдер келеді. Жалпы университеттің болашаққа мына ғылым саласы бойынша біздер білімді ғылымға бағытталған орталығымыз. Сондықтан біздер Орталық Азияда өзіміздің деңгейіміз бар, соны дамыту және осы деңгейді әр қарай болашақта көтерілу, жоғарылату, халықаралық нарыққа шығу, өзіміздің ғылымымызды танымалды қылу, ғалымдарымызды белгілі беделді тұлғалар қылып түлектеріміз.